Шығыс Қазақстан облысында пайдалы қазбалар қоры таусылып барады. Алаңдатарлық жайт. Аталған мәселені шешу мақсатында экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзұм Мырзағалиев өңірге жұмыс сапармен келді. Ол облыста геологиялық барлауды күшейту бойынша жұмыс тобы құрылатынын айтты. Сондай-ақ бұл проблеманы шешудің тағы бір тетігі заманауи технологияны қолданып, инвесторларға қолайлы жағдай жасау. Бізді енді алаңдататыны осы Өскемен Шығыс Қазақстан облысында ресурстардың қоры 15, әрі кетсе 20 жылға жететін анық. Сондықтан да біз қазірден бастап осы жаңа кен орындарды ашуға атсалысуымыз керек.